Алматы қаласында 270 мыңнан астам оқушы онлайн режимде білім алып жатыр. Оқушылар компьютермен 100% қамтамасыз етілген. Алматы қаласының білім басқармасы, цифрландыру басқармасымен және аудандық әкімдіктермен бірлесіп, интернет жылдамдығы төмен 169 мекенге қосымша мобильді базалық станциялар орнатты. Сондай 30 мыңға жуық оқушыға ғаламторға қосылу үшін сим-карталар берілген. Қазір оқушылардың 80% онлайн білім алып жатыр. Сонымен қатар қаланың 145 мектебінде 15500-ге жуық бастауыш сынып оқушысы кезекші топтарға барып жүр. Әрине, ата-ананың келісімімен. Нөмір 175-ші жаңа ғасыр мектеп гимназиясының директоры Гауһар Маникееваның айтуынша, бүгінде онлайн оқу әдісінің арқасында әр баланың білімін тексеріп отыруға зор мүмкіншілік бар. Онлайн дегеніміз бұл ең бірінші әкімшіліктің тексерісі негізінде жұмыс дұрыс жүріп отырады. Сондықтан менде мысалы екі компьютер тұр. Екі компьютер бойынша мен екі класқа кіруге мүмкіншілігім бар. Сонда балалардың жауабын қараймын, мұғалімнің қалай дәріс беріп жатқанын тексеріп отырамын, дұрыс бағаланып отырма, балалар толық қамтылып отырма. Ал гимназияның бірінші және бесінші сынып оқушылары бұрынғысынша мектепке барып жүр. Олар санитарлық талаптарды барынша сақтауда. Сабақ 40 минут. Айтып өткенде толымдылығы 15 баладан артық емес. Сабақтың ұзақтығы 40 минут. Бірінші сыныптарда сатылы режим. Мектепке кіру кезінде білім алушылардың температурасын күнделікті өлшеу керек. Үзілістер әртүрлі сыныптар үшін әр уақытта өтеді. Маскалар кию режимін қамтамасыз ету міндетті түрде. Егер де кезекші сыныпта оқитын баладан коронавирус анықталса, онда сынып міндетті түрде карантинге жабылады. Лаура Биғали, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.